Ассаламу алейкум, Қазақстан. Күн 17-ші желтоқсан. Күні кеше біз Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 27 жылдық мерекесін әдемілеп тұрып тойладық. Құтты болсын. Қайырлы күн, көрермен. Иә, 17-ші желтоқсан. Бүгін Қазақстанның демократиялық жаңару күні. Иә, бұл да мереке. Ал 86-шы жылы. Дәл осы күні азаттық аңсаған қазақ жастары Қызыл империяға қарсы қаймықпай қарсы тұрып, Алматыда ереуілге шыққан еді. Сонымен біздің бүгінгі тақырыбымыз желтоқсанның жарасы жазылды ма деп аталады. Бағдарламаны бастамас бұрын мынау видеоны көріп өтейік. Қадірлі көрермен, бұл режиссер Қалдыбай Әбеновтың «Аллажар» атты фильмі желтоқсан көтерілісінің бүкіл шындығы мен сұмдығы осында керемет көрсетіледі. Өйткені бұл фильм желтоқсанға қатысып, түрменің азабын шегіп келген уыздай жастардың әңгімесі бойынша түсірілген. Қазақтың ұл-қыздарын шырылдата сабап жатқан жерлерде өздерінің айтуымен жасалған. Қарақұрым адам жиналған мынау көріністер оқиғаның бел ортасында болған адамдардың әңгімесінен алынған. Көтерілістің ақиқатын арқалаған осы туындыны түсіруге режиссер 1988 жылдан басап 96 жылға дейін аттай 8 жыл жұмсаған. Желтоқсаншылардың айтуынша фильм жарық шындыққа негізделген, осыдан 32 жыл бұрын болған оқиғаны айна қатесіз бейнелеген. Желтоқсанның жарасы жазылды ма біздің бүгінгі тақырыбымыз, құрметті көрермен. Енді ортаға бірінші кейіпкерімізді шақырмас бұрын азғана ақпаратпен бөлісек. 1966 жылы 13 наурызда дүниеге келген Қайрат Рысқұлбеков осы желтоқсан көтерілісінің қаһарманы. Көтеріліс қатыгездікпен жаншылғаннан кейін 1987 жылдың қаңтарында Рысқұлбековті милиция тұтқындайды. Қылмыстық кодекстің 60-65, 173 баптары бойынша Қайрат Рысқұлбеков ең жоғарғы жаза. Өлім жазасы атуға берілді. Зиялы қауым өкілдері Горбачевтің атына Қайраттың жазасын жеңілдету туралы өтініштерін жолдайды. Кейіннен ату жазасы амалсыздан 20 жылға бас бостандығынан айыру жазасымен ауыстырылады. 88 жылдың 21 мамырында Қайрат Рысқұлбеков Семей түрмесінде құпия жағдайда қайтыс болды. Желтоқсан көтерілісінің бас құрбаны болған Қайрат Рысқұлбеков еліміз егемендік алғаннан кейін Қазақстан Республикасы Жоғары сотының 1992 жылы 21 ақпандағы шешімімен толықтай ақталып шықты. Олай болса, біз дәл қазір студияға Қайрат Рысқұлбековтің туған бауыры желтоқсан көтерілісіне өзі де қатысқан Талғат Рысқұлбековті шақырамыз. Шығармаймыз деген, 17 күні біз шығамыз алаңға, кесілеміз едік. Дұрыс, иә, офисқа барды да кесілдік. Мен бір жертуа керек болды, мен соның рөлінде екен. Сол үшін ол айтты, атам десең атыңдар, қазақ деген затым бар деген бекер айтқан жоқ. Тоңдырды менің, тоңдырды сені, желтоқсан желі ызғарлы. Бір вагон адамды сотталғандар, бәленбай, соң бәрін Сібірге апарып, жазасын өте үшін алып бар жатып, Қайрат соларға мұзетті жалғыз өзін Семейдің түрмесіне түсіріп алып болады. Қайраттың несінде қатын, ашып қараш интернеттен, бескеттер беттерінде жалынбайтын жақып берген абыжан, ана осылар куәгерлермен, ана екі қатын деген сөз бар. Мақыл осы қатқан мақыл болсын, бұл жала жауып отыр. Тоңдырды менің, тоңдырды сені, желтоқсан желі. Е, қалай тиіспе бе сендер, менің орында болып көрсен? Өлім жасын жүрегі көрсе, себеп көріп осын, қалай тиіспе сен? Мен кем болып тиіскен жоқ, кешіріп жүргеміз. Анам кешір деген соң, кешірген мен анам сыйлай. Болды, просто маған көрінбесі үш көзіме. Шүкіршілік, аманшылық, өздерің. Жақсы. Болады. Астанаға әрең жеттік. Неге әрең?
күннің суығы ма? Жоқ, рейстарда қайта-қайта ауыстыра берді. Енді 90-да солай болады өзі. Иә, үнемі. Лауырайына байланысты. 90-ға байланысты деп қойсыз. Иә, оның сайтын серіктері болуы мүмкін. Жақсы, хош. Айтыр жеттің заманы сен. Қуанышты біз түгелі. Келі ефер деген соң келдім мен. Көргенім. Айтсақ, сендер бәрін қысқартып-қысқартып құрып тұсайды ғой дедім да, прямо ефер деген соң, на айтатымыз айтып қолайық деп сөз көрдім. Қайрекең туралы айтайық, марқұм. Қаһарман ғой енді ол кісі. Бала қайрат, бозбала қайратты білесіз, бір құрсақтан шыққан туған бауырыңыз. Қандай азамат еді? Әуелден сол қаһармандар қалыптаса ма, жоғалды тула ма, солай болып? Өзінің жатақханасының несі болды ғой, командир оқыды, басшысы болды ғой. Әлбетте. Енді ана курстастары бар емес па? Кәдімгі дина деген кімдер алып тұрады. Иә, курстастары демекші, шынында да бір бөлмеде жатақханада тұрған бүгін Бауыржан келіп отыр ғой ортамызға, Бауыржан мырза. Біз сәлден кейін ол кісіні де кіргіземіз. Ой, кіргізбей-ақ қойсаң да болсын. Неге? Аға, енді олай болмайды. Жоқ, мен негізі бұның бәрін кешіргем. Не кешір амай отырсыз, сіз бірдеңені, шынмен де бір ашу өкпеніңіз бар ма деп хабардың басынан сұрап алдым сізде. Көрген сол, содан ашулым мен. Неге ашулысыз? Енді ол бір бөлмеде тұрғанда бұл факт. Мен просто мен кешіріңіз, қайтан қозғамай қойыншы дедім бұл бәлілерді. Бұлар қайрат қалай, қай уақыттан қай уақытқа дейін қайда болды, не дейді. Ертең күні бүкіл нәрсені бір біріміздің артымызды ашып жүреміз. Менікін ашпай қойсын, мен артым қазақ, құдайға шүкір. Ренжіп отырғаныңыздың өзін, ана кісіні онша жақтырмай отырғаныңыздың өзін қазір өзіңіз айтып отырсыз. Мен бұған айтқан көзіме көрінбей қойшы деген мен. Қайратпен бірге бөлмеде жатса... Мүмкін, біз осы тұса ол кісіні... Е, бірден шақырып. Жоқ, шағырмай қойшы, босымызға. Басқа сұрайтындарын сұрап-сұрап аңдаршы, одан кейін... А, онда сізден сұрап алады, содан кейін ана кісін сіз... Басын жарып жүрмейін құрсын. Жоқ, бас жаратын не бар, баяғы өткен оқиға ғой, қайратпен. Бұл ісіп-ісіп келген, әбден қоғамның жарасы болып. Бірден ол тарихи алғышарттары әбден қалыптаспаса, бірден көтеріле салмайды ғой, тек Колбин болды деп. Оған дейін әбден, қазақ қоғам әбден шыдап-шыдап, сол жерге келгенде зүлік беткен шығар. Қай жылысың өзің? Мен 87 жылғымын ғой. 87 жылысың ба? Сентябрьде туғам. Сенші? Мен... Қызың жасын сұрап, неғыла сайты берсекші? Мен қазір айтамын, менің есімде еміс-еміс. Мен ол кезде бірінші, екінші сынып оқимына осы. Үйде әйтеуір сол туралы әңгіме болғаны да есімде. Бірақ нақты мұнау телевизордан мұнаны көрді, мұнау есімде деп айталмайды екен. Бірақ үйде бұл әңгіме болғаным білесі. Енді бұл нәрсе барлық жерден алып, сол жерде қатысқан адамдар болатын болса, сол совет өкіметіне өмір сүрген адамдар, мұнан қарасын бәрі жастар. Бұлардың көбі біле бермейді, шын айтайын ба? Ол кезде біз оқуға түстік, мысалы, өзің ойлап қарашы. Мен әкем затехниктан түсіп қалған кезде, затехниктің управляйшыға дейін көтеріліп, содан бір күні одан да түсіріп тұсады. Сонда мына қазір қоғамдағы әділетсіздік сияқты, әділетсіз болды, анауына деп шырылдаған жоқ. Барып та сиырын бағып кете берді. Ол солай болу керек сияқты болды? Жоқ, ол кісінің арғаны тектілігі да, өйткені текті адам бар болса шалқаймайды, жоқ болса еңкеймейді, сөйлеп қалмайды. Сол нәрседен айтып отырған. Енді сондай адамның ешқандай тиын-тебенсіз, қарапайым ғана малшы ауылда тұрып жатқандардың екі баласы бірдеге оқуға түседі. Өзің ойлап бар, екеуі де үлкен институтқа. Ол кезде өйтіп, шын айтқанда оқитын баланың бәрі түсетін. Оқитын, вот, именно оқитын баланың бәрі түсетін. Білімді баланың. Жоқ, мен сен айтып отырған, сол бір кісінің екі бірде баласы түседі. Значит, екі баласы да жақсы оқыған деген мәселе дұрыс па? Қалғандарыңыз нашар оқыдыңыздар ма? Жоқ, енді бір жылда төртеуіміз барып түсеміз ғой бір үйден. Жоқ, кейінірек. Кейінірек бәрі түсті. Енді сосын енді ол қаржағын қайсын неғаласын, біз Саду Шәкіріптен интернат бар, сол жерден барып, прямо мессендерін телефондарын берем, біздің немізді оқытын болатын ұлыптар, о, үлкен Есентай, Гүлінар, Қайрат, Талғат, Ришат, бәрі атешік болу оққан. Бәрі атешік болу. Енді қара, сол біз келіп неғалған кезде, енді қанша дегімен өзіміз ешкімді басындырмайтын, мен мектепті оқу жүрген кезде, мен қыз деген, қызбен жүру деген нәрсені білмейтін. Неге?
Жоенді өзім. Мен тек қана спорт бізде... Өзіңіздің мінезіңіз осында, неге болып ойдым, ә? Бізде бокс, күрес дамыған интернат болды. Мен қайрат күрес секциясын апырды, сон кейін бокс қаласыстым. Деген сияқ, сүйт-сүйт, бізде результат. Сол нәрсемен кеттік та, бірақ сабақты да мен жақсы оқыдым. Оны мені сүйреп апырған қайрат негізі соған. Сонда болып жүрген кезде мен қыз деген, анау деген мәселелерді білмей, не ағыл, сонда болып өскенбіз, сөйтіп барып... Қайратта сондай болды ма? Жоқ, қайрат общительный болды, осындай болды. Қайраттың бұлай бойы да, денесі де примерно мына жігіт сияқты, бірақ қарын жоқ етін деген сияқты. Арасында өз өзімді не алып жатырмын ғой жаңағы, анау ашуды қайтарып жатырмын ғой. Қайрат әдемі жігіт болған екен ғой, мен түсінген. Иә, сұңғат бойлы. Иә, дұрыс, дұрыс. Қызың бәрі ғашық болатын. Жоқ, тәке. Содан, егеу прикол салады, жаңа отыру. Тәке, мұна айтыңызшы, жаңа сұраққа ақыр жауап бермедіңіз енді. Ақыр солай, айтайын деп отырған, содан біз келдік та, енді оқуға түстік, келдік, көрдік, біз ауылда өскеміз, емін еркін өскеміз, бұлай жатқанда, соңғы сөзде бірақ қаладағы әділетсіздікті мысал көрдік. Біз қазіргі енді жоғары жағына бармайық қойық. Рез, жаңа телефон, басқа-басқа, қай жеріне бармасын, паспортын столға бармайтын болсын, бәрі жерді орыс ұлт өкілдері отырды, және олар сендерді жақсы қарсы алмайтын, расында да жаман, жақтырмай деген сияқты, қағазынды лақтыр жіберіп деген сияқты, жаңа оғын бүкіл орыс күнәлі деген сөз емес, қоғам оларды сондайға жеткізді, қоғамның құрбаны болды олар. Өзі. Сөйтті де олардың өздерін жоғарғы ұлт санады. Бізді қазақты екінші сорт санады. Желтоқсан көтерілісі 1986 жылы 17-18 желтоқсан күндері болып өтті. Шеруге шыққан үшін 99, кейбір директор бойынша 110 адам сотталды. Екеуіне өлім жазасы беріліп, кейін 20 жыл бас бостандығынан айырумен алмастырылды. Тағы біреуі 15 жылға, екеуі 14 жылға, екеуі 8, үшеуі 7 жылға, төртеуі 6 жылға, 22-сі 5 жылға сотталды. Бейресми мәліметке сенсек, 38 азамат әлі ақталмай жатыр. 264 студент оқудан шығарылса, 1200 адам жұмыстан қуылған, 12 жоғарғы оқу орнының ректоры қызметінен босатылды. Көтеріліс 17 желтоқсан күні таңертеңгі сағат 8-де басталды. Алғашында 100-дей адам жиналып, кешке таман олардың саны 20 мыңға жетті. Құйын 86 операциясы бойынша ереуіл қатыгездікпен басып жаншылды. Қақтығыс кезінде 1780 адам жарақат алған, 83 адам ауруханаға түскен. 44 адамның бас сүйегіне зақым келген, 286 адамға амбулаториялық емдеу жолымен медициналық жәрдем көрсетілген. Оның 281-і қазақ, 5-і өзге ұлт өкілдері. Ішкі істер бөлімдеріне 2401 адам жеткізілген. Алматы түрмесіне сыймағандықтан қала сыртына апарып тасталғандарды қосып есептегенде барлығы 8500 адам ұсталған. Бізде бәрі дайын, бастаймыз. Жобаның демеушісі Иви онлайн кинотеатры. Жалпы отбасыға арналған фильмдер, сериалдар мен мультфильмдер. Желтоқсанға оралсақ, сол бір кезге оралсақ, сол бір кезеңге оралсақ, сол бір айға оралсақ. Күнге? Нақты болса күнге. 17-ші. 17-ші желтоқсан. Міне, дәл осы күн ғой. 17-ші желтоқсан күні, 16 күн енді пленум болды, үтті бетті деген сияқты. Мен 17-ші күні, мен профилакторияда жатқам, мединституттың сол жерді алғам. Бір айға ол кезде не алатын? Талон. Талон жаңағы үш мезгіл тамағы тегін анауына қарап қойады. Қайырде профилакторияда жатсын? Мединституттың Шевченко. Осы жерде, иә, Астанада? Жоқ, Алматыда. Алматыда. Мен политехнический институтта NM86-2 деген группада оқыдым. Нефтегаз. Қайрат екеуіңіз бір жатақханада тұрдыңыз? Жоқ, ол қайда, ол орбитада. Ал сіз? Мен политехнический сатпай, алаң жанында сатпай Байтұрсыновада. Сол күні хабарласатын телефон жоқ болды, иә? Жоқ, 17-сің ертеңізі мен профилакторын бір асыновқа жоғарғары көтерілім, сабаққа келем. Ертеңізі сағат 8-де сабақ мысал. Соғаны келе жақтың кезде жолдың өткенде Абайдан бір топ студенттер кетіп бажады, жастар кетіп бажады. Сонымен айтым, қайда барасында ерсім, қонайыпты алып тұсап, бейтіпті, бейтіпті. Сонымен мен таңғалымда қонайыпты алып тұсап, білеміз енді, бірін секретар, анауында деген сияқ. Сатпайып өзіміздің корпусының алдына кеңгізді, тағы да нелер кетіп бар жатырды. Сосын барып айтым,
Бәрін қайда бұратысыңдар деп? Жоқ, мен есім қой, қонап, есендер қонап алып тұрсаң, осын жөмен жүріп бұрасындар десім. Соңа жаңалар... Кіжінде, е? Кіжінде, жаңалар... Сен немен сонда орысты жақтап тұрсың ба деген сен? Орысын өз деймін? Сұмын бар бана, Колбинді қойыпты, анауымын атын. Қалай сонда біз, қалай Қазақстан басшы Колбин деген болды ма? Ош ешегін деген, рас, шыққан сөз сол болды дейді. Сонда бұлай, әліптің артын бағып, дұрыс ақпарат алу керек ау, бірінші тексерейін деген ойда жоқ, бірақта ана кісілердің ашу ұзасын сіз де қосыла кеттің сол сәтте. Жоқ, мен кеттізем, олар мен... Бірден боқтай келіп, әйтеуір солар кетіп баратыр, мен де кетем деген ой болды ма? Жоқ, кетем деген емес, әлі мен апшитаға барым көріп деген сәң, ол жаң кеген жоқ біз ғой. Құлақ қасан сен, ақ, оқ дейма, бір әнәсе дейсің ғой бәрі. Мен мысалы құлақ қасам, астағфиралық дейм деген сәң. Сол сәңті бірінші ол кезде енді, бірінші реакция қалай болады енді? Шешен Жүрекке қадалды ғой аңыз сөз. Орыс деген сөз. Жігіт қой, ар жағында бар ғой, бар ғой, намыс бар ғой. Мен бұлай бар ғой, негізі құрметті көрермен. Студия қонақтары, мен бәрін түсініп отырмын. Әңгімеңіз де қызық. Әңгімен айта алатын адамдар бар. Сіз қазір оған әдемілеп бір боя, әдемілеп оны бізге айтып отырсыз, бірақ сізді бөлгім келмей отыр. Бізде қаншама қонақтар бар тағы да келетін осы оқиға қатысты. Енді қысқа айта салайын, жатақханаға барып жаңалар естіген соң, біз сол нүктесіне жатақханаға барғанда сөйтінде жігіттерге, Айдар, Асқар шығыңдар, Бағдат, кеттік Талғат, ана жақтан бірақ әлі де сіз өзіңіз нақты ақпаратты тексерген жоқ. Мен оған сен айттың ғой, сұрау апар деп алынға бар дедің ғой. Алып кеттің ғой жаңа Айдар сыйлардыбағдаттарды. Жоқ, әлі алып кеткен жоқ, мына Ләйлә ғой асықтырып отырған. Жақсы, аға келіңізші жатақханаға. Жоқ, мен бері қарай енді жатақханаға келе жатқан мұғалімдер тұр. Айтамын, қазір тарихтың желісіне мен кінәлі болып қаласам. Мұғалімдер айтады, қаяққа бар. Әйелдерді араластырмай. Жоқ, аға бұл сөйтейікші. Жігіттер сосын? Сосын жаңағы айтпен, қайда барасың деді, сабақ корпус. Мен де ләззатпын ғой, неғылсын? Корпус. Сен дайыс болмай қойш, дайыла бола берш. Неге? Кейін айтамын. Сонымен корпус мына жақта деді. Қаяққа барасың деді, мен жатақхана ұрып бара жатырмын ғой. Корпус мына жақта, бірақ мұғалімдердің бәрі тұрған екі ортада. Сонымен айтамын, ана қонайып алып тастап, орнына Колбиндігін қойыпты ғой, мен достарым ана бәрі алаңға кетіп бара жатты десе. Ей, сабаққа барасың деді, сабаққа барасың, кет бар сабаққа деді. Жоқ дедім мен. Уже болды, осымен факт дәлелденді. Ауысқаны, несін бәрін мұғалімдер. Уже мұғалімдер қарсы болған сөзі? Қарсы не? Жатақхана мына жақта болса, ана жақта корпус болатын болса, екі ортада әр 15-20 сайын мұғалімдер тұр. Балалар былай-былай кетіп қалмасын деп. Орыстар ма, қазақтар ма? Қазақтар. Бізде орыс деген почти жоқ еді, политехнический институтта. Ол кезде Ленин атындағы еді ғой. Сонда мен сонда олардың несіне бармай талтаудың арасына бардым да 7-ші жатақханаға барып жаңа достарым шақырмаймын ба енді? Ей, осындай болыпты. Елдің бәрі шығып жатыр алаңға. Кеттік, шықпаймыз ба деген кезде жатақхананың соңында мен мұғалімдер қуалады. Ей, сен қаяқ, мен сенді қай группадансың? Қане деп. Сон ана жігіттерге айтпаңдар деп қойып жүгіріп шығармай қойды. Бәрін қоршап алған. Бұл жер қоршап алған мұғалімдер. Шығармайды. Кейбіреулер арғы жатақханадан бер жақтан секіріп түсіп жатқандар болды. Сон мен өзім алаңға тарттым. Алаңға тартып, сол күннен бастап, ерден сағат уже үйтіп-бүйтіп, арың-жырыңмен жеткенімше бір 9:30-10 болып қалды. Сол кезде бір 200-300 адамдай ғана баратын алаңда. Содан анау дедік, қазіргі қой гейм болған. Ол геймді кешке қарай айтып, сөйтіп-сөйтіп тұрған кезде ары қарай кетті, бер, бірақ мен алаңын кеткен жоқ, азаннан кешке дейін сол алаңда жүрдік. Содан барып біздің жігіттер келе бастады. Ар жақтан біздің Сапар, Абай, Жұмағұлов деген Асыл Абай деген. Қайрат қайда осы кезде? Қайрат ол кезде жоқ. 17-сі күні жоқ Қайрат. 17-сі Қайрат жатақханада, сабағында. Ол соншалықты деп жеткен, ол кезінде оларға информация жеткен жоқ. Сіз сонда қызығып сұрамайсыз, бауырым менің қайда екенін білесіз ғой, оның өте намысшыл екенін. Жоқ, енді қараш сен ана жаққа барсаң мен кешке. Содан барып кеш болды, кеш жақын болды. 17-сі. Біз адам ана жерде 20-30 мың адам жиналды, алаң толды. Трибунаға жаңағы Камиле Денип, Меңдібаев, тағы да кімет, осылар Мұқашев, кімдер бар еді, солар сол кездегі қаймақтардың бәрі шықты да қайтыңдар, анамына деді, біз оны қармен атаққылап қуып жібердік, ең трибунаның алдында тұрдық та. Кейін Назарбаев шықты, Назарбаев келді, тура трибунаның алдына кеп, олар сияқты, аналар сияқты, ол жақта тұрып қоқаңдаған жоқ, алдымызға келді. Айтып, алар сендердің ішінде тарағандарың дұрыс болады, өйткені күш қолданатын сияқты деді. Назарбаев, иә? Назарбаев айтты, Аллах көріп тұр ғой. Назарбаев сөйтіп айтты. Сақтандырды ғой. Дұрыс деді істегендерің, бірақ сендерің күш қолданатын сияқты, өйткені қаншама әскер тұрған жақта деді. Сонымен барып, біз жоға сіз неғып болмайсыз, әуелбек неғып болмайды деген сияқтыларды айтып жатырмыз ғой енді. Олар қол неше деген жоқ қасқалардың? Сосын
4 адам айтты, кім шығады делегация, колбен қалып барамыз деді, аняқтан нелер келіп, алып шықты. 4-еуі трибунаға шықты да, ана, Ахметова деген әлім көйдін жоқ. Мен жаңылыс басам, фамилиясы Ахметова. Бұл нәрсе мен Мұқтар Шағантың комиссиясынан да сұрадым, басқадан да сұрадым. Бұл кісі жоқ. Бір әйел адам, үш ер адам шықты. Арамыздан енді. Енді мен бірінші курсым, 18 жастамын ол кезде. Соны шығып, ана әйел сөйлей бастады. Мен де мұғалім, мен де сабақ беремін. Мен де ұл тапқам, мен де қалжа, ұл таптым деп қалжа жегім. Қазақтан сондай бір ер адам замат жоқ болсын басқаратын. Ал енді мақұл енді біздің ұлттық менталитет жағымыздан, біз өзіміз көзіміз қалай басшы болмаймыз. Бізде мақұл КПСС, Коммунистік партияның өттерінің, Ленин, ұлттар дөніндегі тезисінің өзін қарайтын болатын болсақ, әр облыста, облыс деңгейінде бірінші басшы жергілікті ұлт өкілінен болу керек. Сауатты сөйледі. Өте сауатты сөйледі. Фактымен, бәрімен келтіріп, қазақтың менталитетімен айтты, басқасымен айтты, бұлай жатқанда бүгеші өсін шығарды. Ешқандай арандату жастарға от салу деген болған жоқ. Ұрайық, үйтек, соғайық деген жоқ. Айтып жатыр. Не бар, соны айтып жатыр. Ең сенбесеңдер деді, Гуров деді, анам айтып отырмыз ғой, неден тауып аласыңдар. 4 облыста орыс ұлт өкілі отыр деді. Ол жерде өздерінің Коммунистік партияның несі бойынша, жарғысы бойынша, жергілікті ұлт қазақтан болу керек. Орыста болса қырғыз болу керек, Наманганда болса өзбек болу керек деген сияқты. Ал ендігі бір республикаға орыстан әкеп қойды. Бұл не әділетсіздік деген кезде төуін де бұрап ары қарай алып кетті. Біз жібер дедік. Ал енді шын 90-ға қатысқандар болсын болса, шын ең алдында біздің қатарымызда тұратын болса, осы нәрсені әлімгейдің бір адам болсын айту керек етін. Ар жағынан ұстады, мұнай жағынан ұстады қаландар, олардың бәрін кеудесін ұрудың қажет жоқ. Қатыстыма 20-30 мұн, бәрі дейлерлік жасады. Біреу әшін сабақтан қашу ұшып барған шығар. Біреу шын мен ақы елімді басындырмайым деп ашу ұзамен барған шығар. Е, бірақ енді біз кезінде біз осы ұяламыз, ұямасы жаңында бір атақ аламыз, төрге шығып отырамыз, медаль орден тағамыз деп шыққан жоқ біз. Елімді басындырамыз, ойда бірақ сол ақ нәрсе болды. Жақсы. Талғат аға, енді ортамызда құрметті көрермен, бізге келесі кейіпкерлеріміз, сіздің рұқсатыңызбен демесем болмас, өйткені... Бауыржан Қайрымбек шақырғымыз келіп отыр, экономика ғылымдарының доктор. Рысқұлбекпен бірге бір жатақханада тұрған, алаңға бірге шыққан, сол үшін 5 жылға сотталған еді. Бауыржан Қайрамбек 1986 жылы көтеріліске шыққан жастардың арасында болған. Соның кесірінен 3 жыл 6 айға сотталған. Кезінде бізге алқаштар, наркомандар деп те жала жапты, қинады. Бірақ біз бір нәрсе үшін ғана алаңға барғанбыз дейді. Біздегі барған нәрсеміз негізінде біздің ең бірінші нәрсе біздің намыс салып барды. Ондағы мысалы біздің 18 минуттың ішінде бір елдің тағдырын шешкені және біздің елімізді танымайтын, білмейтін бір адамда кеп қойғаны. Біз неге біздің 19 облыстан бір адам табылмады ма? Неге мысалы бір қазақ 19 облыс табуға болатын еді ғой, неге басқа біреуді әкелді? Сол үшін біз жаңағы алаңға бардық. Бізден рұқсат сұраған жоқсыз, мен рұқсат берген жоқпын. Просто мен ана жаман үйдің қонағы бейнеде болып деген сияқты. Бір нәрсеге келісіп алайық. Немес үшін мөлшерді? Азаматтар. Жүр онда, бұны қайтасың. Былай істейік, жөй, олай болмайды. Мен осы жаман жоқ, тұрш. Теге, отырш. Тұрш, бұны қайтасың. Жүр, аня қамар айтасың. Отырыңыз, аға, отырыңыз, олай болмайды. Жоқ, тоқ, тоқ. Жүр, бұны қайтасың. Жүр, кеттік мә. Жүгітсіз ғой, жүгітсіз ғой. Жоқ, ғой. Мен ешкім емеспін, мен. Әне мен сонша мен келіп, рұқсат сұра көрейін. Сабыр, алла. Е, жоқ. Келсек. Айтпасың деген. Еш нәрсе кімді? Біз. Таке. Е, тұрсаш, сен қой. Қойсаш, бұл қой. Қой болмаса, сабыр. Мен 90-ға қатысқан. Мен басқа не қамын? Сіз емес енді, е. Сен отырсаңшы мен маған сізді. Аға, отырсаңшы. Таке, таке, таке. Ал, шықшы, жүрші. Отыра сенде, сен өйтіп маған аңдатпа. Сіздердің әртүрлі көзқарастарыңыз қызықтырмайды, мен айтайын ба? Бізге дұрыс ақпарат беріңіздер, болды. Шындық, шындықты мен айтайын. Дұрыс ақпарат беріңіздер. Маған бауыр болама, не болады, мен бұл кісіге де айтайын. 1986 жылғы 15-ші декабр 90 айында. Мен қазіргі қазақ ұлттық әл-фараби атындағы университеттің тарих факультетінің 5-ші курс студенті едім. Мынау сіздің іс-әрекетіңізді қарап отырып, мен қайран қалып отырмын. Себебі қараңыз, бұл 90-ға әрбір азамат пен азаматшалар қатысты. Сол кезінде менің де жасым 20-да еді. Жоқ, зарақа, сол кезді айтайықшы, 17-сін қайда болдыңыз? Мен талдап, мен сізге айтайын. Сізге талдайын, бұл жақсы. Басқа нәрсені айтыңдар, айтасыңдар. 90 уақиғасы, 90 көтеріңіз. Адамдардың жеке басына тиіспеңіздер. 90 көтеріңіз. Ана кісінің әруағын сыйлай, бауыр туған.
көтерілісі 16-17-18 аралықта болды. 15-ші күні кешкісін біз жататын 6-шы жатақханаға мынау бойлары өздеріңіз сияқты бір-екі кожаны не киген, куртка киген, екі жігіт кешкісін келді бізге. Ол кезде бізде студком деген болады. Мен соның мүшесі де болдым. Сол кезде зада деген кім, қайрат деген кім деп біздерді өздері тауып алды да бізге келіп былай деп айтты. Ертең алаңда үлкен жиналыс болады. Алаңға жиналуымыз керек. Себебі Қонаевты орнынан кетіріп, орнына Колбин деген жаңадан адам тағайындалып жатыр, бірінші қатшы. Сіздер соған жастарды біз шақырып жатырмыз, ертең шығыңыздар деді. Біз ойымызда еш нәрсе жоқ енді 20-да. Айтып тұрған кімдер? Аты жөні бар ма? Аты жөнін де білмейміз енді. Кешкісін келді бізге. Ақпарат тексеру жоқ. Ақпарат жоқ тексеру. Енді 5-ші курс оқысақ та жасымыз 20-да жамандық ойламаймыз ғой. Жоқ енді айтып тұрған адамның аты жөні. Сұраған да жоқ біз ол кезде. Қазір мен бүгінгі күнмен ойласам. Біз жақсы-жақсы шығамыз деді. Кешкісін айтты. Колбиннің Қазақстан Республикасының басына отырғаны қай күні ақпарат құралдарында шықты? Ақпарат құралдарына біз шыққанын 15-ші күні бүгін ойлап отырсам. Біз 16-шы күні шықты. Бірақ 15-ші күні кешкісін біз естіп қойдық. Бізге жатақ арандады ғой, бұл таза, онда арандады ғой. Неге қаяққа баратсыз сонда? Жоқ, тоқтай тұрмыз. Кешкісін келіп 16-сында болатын. Сонда пленум 16-сында болатын болса, 15-ші күні кешкісін түнге қарай бізге келіп хабарлады. Ертең 16-сынан бастап болатындығын деп. Әне, әне. Бұл әлі 5-ші курста болды. Бұл әлі болмаған нәрсе. Ал сіздерді болмаған нәрсеге шақырып жатыр. Болмаған нәрсеге, яғни сарайлар не шығар? Сіздер мен тыңдаңыздар. Мен бүгінгі күнмен, бүгін өзім ел ағасы болып, өзім үлкен азаматша болған кезде, қазір күнде 30 жылдан астам осы 90 оқиғасына өтсе де, мен қазір ойлаймын, сонда сол кісілер кімдер екен? Кімнің адам екен? Неге арандатты бізді? Қазір ойладыңыз, көрдіңіз бе? Сол кісі ойлау керек. Кім шақырды? Бауыржан аға да сұрағым келіп тұр. Дәл осы кісі болды ма сол кезде? Қазір әлемай адам қайдан біледі бір-бірін? Қожан, дәл осылай шақырылды ма, сіздерді шақырылды? Жоқ, болған жоқ. Яғни бұл тек қана сіздердің жатақханаларыңызда болған жағдай. Себебі... Сіздер қалай істіңіздер? Бөлісіп отырайық ақпаратты, иә? Иә. Сіздер қалай? Себебі Қазгуград өзі бір қалашық еді ғой. Иә, әлі де сондай ғой. Иә, Бауыржан, сен... Біз енді орбитада тұрдық қой. Орбитада тұрғаннан кейін... Сіздер шашырап жаттыңыз. Иә, алыстау, ол бірінші. Мен сабақтан келген кезде... 15-сі күні ешқандай ақпарат болған жоқ, 16-сі күні болған жоқ. 17-сі күні таңертең біз сабаққа барып келген кезде түсте мен Нұрмақан деген Шымкенттің жігітті мен бірге оқиды. Кел, Бауыржан естідің бе осындай алаңға шыққан жастарды қуалап жатыр екен деп. Неге деп, осылай жаңағы кімді Колбиннің орнына, кімнің Қонаевтың орнына Колбин келді деп. Содан кейін соған барған екен, соларды қолап жатыр деп. Ол кісі сізге қандай көңіл күймен айтты, және де оны жайған ақпарат ретінде бөлісті ғой. Ақпаратты бөлісті. Маған айтты, осындай отыр екен. Оны болса, жүр барайық деді де, жатақханаға жиналып, жатақханаға келдік. Біздің бөлмеде біз сенбі сайын жиналып отыратынбыз. Қайрат марқұм, енді ол сол жерде біз сенбі сайын бізде қазір асаба дейміз ғой. Солында жаңағы көңіл күймен отыратынбыз. Ол жерде шыны керек біз ешқандай арақты ішпейтінбіз. Студенттер жиналатынбыз. Жақсы. Сөйтіп отырған, сөйтіп отыратынбыз. Сондықтан біз бөлмек жиналдық. Ол біраз уақыт өтті. Балалар келгенше сабақтан келеді, тамақ ішіп келеді дегендей. Сонда келгеннен кейін біздің бөлмеде жиналып отырған кезде бізді астына деканның орынбасары Қасымбек шақырды. Ол кісі шақырған себебі бізде мысалы үшін жатақханада 10 жігіт сол кездегі ОКД-ның мүшесі болатынбыз. Қайрат төрағасы болатын. Сөйтіп бізді шақырды. Шақырған себебі ол кісі айтты, осылай жігіттер, мына қазір қиын заман болып отыр. Жатақханада сіздер 2 сағаттан, 2 жігіттен 2 сағаттан кезекшілік өткізіңдер. Сырттан басқа адамдар кірмесін деді. Сол жерде тұрған кезде телевизордан айтты. Міне, тұрған кезде астында. Телевизордан айтты, бір топ қазақтың жас наркоман қыздары мен жігіттері 17-сі сағат. Мемлекеттік арналар айтылды. Мемлекеттік арнадан айтты. Таң ғой бұл. Бір жоқ, бір топ қазақтың жігіттер қыздары алаңда наркомандар бой көрсетті деп айтты. Содан кейін 2 жігіт қалды, жаңағы кезекшілікке қалғанбыз, біздің бөлмеге келдік.
содан кейін тағы да жігіттер, қыздар бәрі жиналып, алаңға барайық, бұл деген не масқара, бұл деген біздің бір қазақтың мысалы 10 минуттың ішінде біз тарихымызды жауып тастады. Бұл жаңағы біздің бәріміз бір халықты жоқ қылып отыр ғой. Оның үстіне бізді білмейтін, танымайтын басқа біреулер 19 осы қана. Сіздің намысыңызға тиген нақты не болды? Наркоман жастарды, жастар жиналды деген бе? Содан кейін біздің басқа танымайтын бір орыс алып келгені. Екі нәрсе сіздің намысыңызға тиген. Тек қана мен емес, мен бірге болған жігіттер, қыздар бәрі солай болды. Наркоман жастардың шыққаны емес. Ол да бар. Содан кейін біз алаңға барамыз деп шықтық, соған алаңға барамыз. Бұл аяқтасын, ойын аяқтасын. Алаңға барамыз деп бәріміз сол жерде жігіттер, қыздар жиналған кезде. Қайрат бар орталарыңызда. Енді бірге бірін, бәріміз. Қайрат та бар, жігіттер, қыздар, бәріміз сол жерде, бізде жаңағы бір оқитын жігіттер, қыздар. Сол кезде ішімізден бір екі жігіт айтқан есімде жоқ, бірақ қазір түн боп қалды, қараңғыда не іздейміз алаңда. Ертең таңертең барады, түнгі сағат 3-ке дейін біз бөлмеде. Соны осы неге осылай болды, неге 25 жыл қызмет істеген адамды неге орнын алып тастады, неге біз қазақтардың мысалы өздеріңіз ары қарай 17-ге шыққан жоқсыздар. Айта бастадық. Сөйтіп біз 17 емес, 18-ге сағат 6-да тұрып алып шықтық. Мен қараңыздаршы, енді көз алдарыңызға елестетіңіздер. Түнгі сағат 3-ке дейін жастар, түнгі 3-ке дейін бұл оқиғаны өзара талқылайды. Әркімнің өзінің фантазиясы жеткенге дейін оны жаңағы талқылап біраз жерге апарып қояды. Енді шындығы түнгі 3-те жатқан жастар таңғы 6-да ұйқыдан тұрады. Демек, олардың ұйқысы қанбаған. Иә. Әлі намыс өртеп бара жатыр. Иә, ұйықтатпайды ғой. Иә, ұйықтамаған. Содан кейін осындай халде олар алаңға барады. Оның мынада тұр ғой. Қараңыздар. Жоқ, енді мен көз алдыма елестетемін, қазіргі жастар. Біз 15-ші күні кешкісін естідік Казгуградта. Тарих бар. 15-ші күні естідік ғой. 15-ші күні біз түнде естіп қойдық. Ешкім айтқан жоқ. 16-шы күні таңертең біз барлығымыз даяр болдық. Сендер әркен уақытқа қай уақытқа барыңдар? Яғни сонда қараңыздар. Біз таңертең 16-шы күнгі 8-9 сабаққа келдік па? Сен ол жерде қалып қалдың, бір нәрсе болдыңыз. 16-сы, 17-сі, 18-сі, 18-сі таңертең барғаныңызға. Жоқ, Аркен уақытқа барып, ақылдастық деген қай уақытта? Жоқ. Сол алаңда біз 21 күні, 6 күндей уақытта болдым. Жаңағы бұл ұлтшыл деп, орыс студенттері хат жазып барып. Жақсы, демек бір нәрсені анықтап алайық. Дәл осы жерде Қайрат Рысқұлбеков, яғни сіздер барлықтарыңыз тек қана 18-сі күні таңғы сағат 6-да алты болар, жеті болар, алаңға бардыңыздар. Иә, алаңға бардыңыздар. Бұл факт. Иә. Болды. Бұл жерде ешқандай 16-сы күні, 17-сі күні сіздер ештеңе естіген де жоқсыздар. Барған да жоқ. 17-сі естідік қой, бірақ 17-сі түнде барған жоқсыздар. Бізге ешкім келген жоқ. 17-сі сіз жүрсіз алаңда. 17-сі жүрсіз. 17-сі күні неше адам бар? 17-сі 20 мың дедіңіз. 20 мыңдай адам бар. 20 мың адам болады, сіз қалай естімейсіз? Таң қалып тұрмын да соған. 20 мың студент жүреді. Қараңыздаршы. Қайраттан сен неге бармады? Мен бармады жоқ. Интернет жоқ ештеңе. Бірақ келген жігіттер, көріп келген жігіттер айтты, автобус мен келді көрдім. Бір Бақберген деген жігіт мысалы әпкесінің үйіне барып қоңын таңертең келе жатқан айтты, мен автобус мен келді көрдім. Алаңда осындай студенттерді қуып жатыр деп айтты. Болды. Енді Қайратпен жақын дос болдыңыз ба? Бөлмелес. Бір бөлмеде. Бірінші оқуға түскен кезде бізді ол кезде ауыл шаруашылық жұмыстарына апарады. Біз Надек деген Надек деген қазір айтамын. Надек деген ауылға бардық, жүгер жинадық. Сол жерде таныстық. Қайрат, мен, Ертай, Бақберген төрт жігіт келгесін бірге тұрамыз деп жатақханада. Қайрат менен бір жас кіші. Маған братан дейтін, мен айтатын, бір жасты бөліп ала салайық, екеуміз құрдас болып жүре берейік деп. Ол Қайрат адамгершілігі мықты, сондай бір ер азамат. Көңілді сияқты. Сіздің сөзіңізді қарасам, енді өйткені айтып отырмын, бізде асабалық деп қалдыңыз. Сенбі күндері яғни өзі басқарады, иә? Сол жерде дастархан басқарып отырады. Қайрат басқарады. Иә, сондай, иә. Асабалық сондай, бірақ өзі сондай бір ақ жарқын сондай жігіт болды. Осы үзілісті пайдаланып мен мынадай азаматты таныстырғым келеді. Болат Төлепбергенов, желтоқсан көтеріліс жайлы Рух пен ар кітабының авторы. Болатбек Төлепберген, жасы 51-де, екі баланың әкесі, 2016 жылы желтоқсан көтерілісі жайлы «Рух пен ар» кітабы жарыққа шыққан. Желтоқсандықтар, жастар өзі ұйымдастырған жоқ, бұны жаңағы қара киім киген азаматтар болды, қара Волгамен жүрген солар ұйымдастырған деген қауесет бар. Мен сол қауесетті көпке дейін өзім күмәндандым. Осы кітапты зерттеу барысында, осы кітапты жазу барысында мен соған ұйымдастырған жастардың өзі екеніне көзім жетті. Отыра берейін. Иә, ұрысып қалмайтын адамыңызды отырыңызшы. Иә, иә. Жоқ, мен ұрыспаймын. Жоқ, мен ұрыспаймын. Бұл 2016 жылы шыққан кітап. Иә, 30 жылдыққа. Мына үлкен жаңа берекеге, юбилейге. Қанша уақыт жинадыңыз мұның ішіндегі мәліметті?
Енді бұл негізі бұл тақырыпқа мені кіргенім, я зерттеу бастағаным 2013 жылдан басталды. Өйткені бізде бір апталық өткіздік. Ол 2013 жылы осы Астана қаласында. Сіз өзіңіз қатыстыңыз ба? Жоқ, мен 90-ға қатысқан жоқпын. Біреулер сияқты өтірік айтады, мен армияда болдым. Маған ол әдемі тағдыр бұйырмады. Сіз кімге тескіңіз келіп отыр? Жоқ, ешкімге тиіспеймін. Неге онда біреулер сияқты өтірік айта алмаймын дейсіз? Барма деп. Мен ондайлар бар екен де, ондайлар бар екен. Сіз онда ақыры А дедіңіз ба, енді Б деңіз. Кімді айтып отырсыз? Жоқ, енді өтірік қақырман. Жоқ, қазір тарихты біз бұрмаламай айтамыз деп келістік, хабар басында. Иә, көзі тірігезінде шынымен де айтып. Бұл сіздер өздеріңізбен алып кетесіздер бұны. Кейінгі жасқа бұл керек болмауы мүмкін. Бірде бір парақ қағаз жоқ. Мысалы мен тарихшы ретінде сіздерге айтар едім. Мен мысалы осы ғылым білім саласында істеп жүргеніме міне 30 жылдан уақыт асты. Мен қазақтың шығармашылық интеллигенция тарихымен айналысатын, яғни адаммын. Сондықтан біздің архивте тек пленум өтті деген ғана анау бұрынғы президенттің, қазіргі күнгі президенттің архивінде, мынау өзіміздің қазіргі Қазақстан Республикасының ұлттық архивінде бірақ бет қағаз ғана жатыр. Жарайды, жақсы, сіз енді себебі мынау дерексіз әрбір тарих, мына кітапқа байланысты тіке бір неңіз бар ма? Ау, мен мынаған байланысты бір оқыған да жоқпын. Ау, оқымасаңыз. Бұны көрген де жоқпын, бірақ мен сол ойланып отырмын да, қандай факты, қандай не алдыңыз, қай жерден алдыңыз? Бізде мына жалпы біздің тарихшыларда кеңестік тарихшылар ғой. Енді сол методологияда сол әдістемеде оқыған, сосын жаңағы біздің қазіргі мынау сол салада жаңағы мұрағаттарда істейтін азаматтарда былай деп ойлайды. Мына тірі адамнан гөрі. Тірі адамның айтқанынан гөрі. Ана жердегі жаңа құжат қалмаса, қазір Құдайға шүкір желтоқсандықтар бәрі тірі ғой. Мына кітап тірлікпен жазған. Енді дұрыс қой, енді сіз сонда өтірік айтасыз, сонда сіз өзіңізді қалай жоққа шығарайын деп отырсыз. Сонда мен тек қана ана қазір тірі адамдардың сөзіне сенбей, мұрағатта отырып алып. Сол деректі деген ой, Зада апамнан алмағаннан кейін Зада апам мүмкін соны түсінбей отқан шығар. Мен де қатысып отырмын ғой деп отырмын. Қызықсаңыз қалай. Алдағы уақытта магистрлерім бар, докторанттарым бар. Соған байланысты мен берсем, соның осының негізінде жазса деген ой ғой. Дұрыс. Зада апа, сіз ішіне бір мысал келтіріңізші. Нақты сізде кім жауап берді көп сіздің сұрағыңызға? Сонда ол кісі айтуы мүмкін. Арасында да ол кісі сыйлықты білемін деп. Жақсы. Бұл кітаптың негізгі шығуын мен өзім мына шығуына себепкер болған бір идея, ой болды да менде. Ол ой мысалы бізде осы тарихшылар жаңағы өзіңіз сияқты. Одан кейін тағы да басқа да көп деген. Тұра тұрыңыз, енді айтайын. Мен оны ол жерде енді мен бүкіл тарихшылар санап отырамын ба? Мысалы Манаш Қозыбаев. Міне, сіз одан артық. Енді жарайды, енді сіздің неңіз болса. Енді Зада апай, кешіріңізші. Сіз үнемі мен деп айтасыз да, а кісілер тыңдайықшы. Енді сол кісінің өзі мына жастарды ұйымдастырған, мына қара киімді қара Волгадағы жастар өзі ұйымдасқан жоқ деп сол кісіден басталып, ол кісі мақала жазған 2011 жылы. Одан кейін де оның алдында да мақалалар болған, басқа тарихшыларда соған байланысты мен өзім ойладым. Сонда қалай, соны кім шын мәнінде сол қара Волгадағылар ұйымдастырды ма екен деп содан басталды бұл кітаптың мәселесі. Демек қара Волгада қара киімде болған кісілер 15 түнде келген кісілер. Бірақ енді содан кейін жаңағы тірі адамдармен сұхбаттаса бастадым. Ол жаңағы айтып отырмын, одан кейін 2013 жылы үлкен дөңгелек стол өткіздік. Содан бастап міне соны одан кейін көптеген басқа кітаптар бар, бұған дейін шыққан. Мен айтып отқан жоқпын, тұңғыш осы кітапты мен шығардым. Сіз отыр мына кітапта, сонда біреулер арлап жүрді деген бар ма сонда? Енді ол да бар. Енді қараңыз. Қара Волга бар ма ішінде? Бар. Оны айтылған азаматтар бар. Айтқан азаматтар бар. Ана кісі айтып отыр, келді. Мен айтып отырмын. Құрманғазы Рахметов желтоқсан көтерілісіне қатысқан, желтоқсаншылардың басын қосып жүрген кісі. Қазіргі таңда нағы желтоқсан дейтін қоғамдық қорының төрағасы. Көтерілістің бел ортасында болған жігіттердің бірімін. 8-9 қаңтар күні Қазақ СССР ОГЗ-ге жоғарғы соты 7 жылға бас еркімен айырды. 19 күні шыққанбыз біз.
19 мың алаңға жете алмадық, көрініс керек. Бәрімізді талқандап таратып жіберді. Бізде ең негізгі мынандай дүние болу керек. Ол 90 деген тарихта болған үлкен қазақтың бергі тарихында Тәңірдің өзінің бере салған үлкен сыйы. Ағытай, мен айтайыншы, біз мен жаңа 17-сі деп жатырмыз, 15-сі деп жатырмыз. Соны мен сіздерге нақты айтайын. Неге? Дүниені. Мысалы айтып жатыр жаңа ойбай 15-сі күні анандай сөйлестік, мынандай сөйлестік. 16-сі күні пленум болды. Түстен кейін сағат 3 кездерінде ол өзі 18-ақ минутқа созылды. Ол дүние бізге 16-сы күні кешкісін Вечерний Алматы газетінен шығып сол кезде бірінші рез естідік. Халық боп оны. Міне дұрыс. 17-сы күні бірінші боп алаңға шыққан адамдар 17-сы күні мен басы қасында 17-сы, 18-сы, 19-сы күні алаңда болған жігітпін. Алаңда бәріміз де болды. Енді мен мысалы тарихи дәрнелі бұрмалмайық та, өтірік мысалы 17-сі күні басталып бетті, 16-сі күні деп айтпайық. 17-сі күні болды. 16-сі күні. 15-сі күні кешке бір қара тері көртке қыста шолақ. Кім айтып қойды оны? Міне айтты. Сіз айтысыз, сіз жалғызсыз. Біз көрген жоқпыз. Иә, көрмегенді көрмет деп айтып отыр ғой. Құрмет ағалар. Мен жастардан сөйлейік бізде, иә? Айтамын. Ол кезде не болды, қалай болды, кім жамандады, мен білмейді екен, бірақ менің білетінім, мен тәуелсіз Қазақстанда өмір сүріп жатырмын. Менің тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, менің көк туым бар, менің елім деген әнұраным бар. Менің білетінім осы ғана. Менің әкешім 1992 жылдың аяғында Моңғолиядан көшіп келді, мен 96 жылы осында туылдым, есімім Қуатхан Жарылқасын, мен тәуелсіз елдің азаматымын. Мен жалғыз білетінім осы. Одан кейін мен бір кішігім бөлім оқып берейін. Дүние айтып кетті, мұн жерде 90 туралы айтып отыр. Жоқ, бірі жамандап, қатысын жоқ болса отыра қойшы, артын оқысын тәуелсіздік туралы. Неге сен әңгіменің ұзасың ғой жүрде? Тәуелсіздік. Бәлкім, ортада мысалы әртүрлі сөздер болып жатыр ғой. Мысалы айтады кейбіреулері осылай 15-і дейді. Оны шынын айтқан кезде біз тарихқа тағылым жасауымыз үшін оны мысалы датасынан шатыспауымыз керек. Ақыр кезде көп мәселе айтылып жатыр. Көп мәселеді 16-шы желтоқсан дейді. 16-шы желтоқсан күні алаңда болған жоқ. Дұрыс, дұрыс. Мүмкін сіз шынымен де қателесуіңіз мүмкін. Мен қателесуім мүмкін. 16-шы кешке. Ол 16-шы кешке біліп отырмын. Бірақ мен қазіргі күнде ойлаймын. Сонда бұл орнынан алынатындығын, кімнің тағайындалатындығын, яғни біздің адамдар, азаматтар жоғарғы жақта білген. Сіздің кітабыңызда қарауылды туралы айтады ғой, 15 күні барды ма, балаларға 16 күні барды ма? 16 күні кешке. Сіз 16-сы күні көрдіңіз. Сізге де 16-сы барған сияқты апатай. Жатақан, себебі мүмкін сіз вечерний номерді айтыңыздар. Жоқ, ондай адам. Жоқ, тоқтай тұрыңыздар. Мен бір ғана нәрсе түсінгенім, вообщем бар ғой, бір қара Волга, өткенде ақ Волга деп отырған қара Волга деді. Енді қара Волга деп тоқтай қояды. Қазір бір адам шығады тұрда. Осы біраз жылдан кейін 90-30 жылдығында ол мен етін деп бір адам шығады, короче. Соған халық қаһарман атағын береміз, короче. Сонымен ол 90 лидер болды. Жоқ, мәселе былай болды. Сіздердегі топырлатып түрмеге тыға бастады ғой, қанша адамдар. Сол кезде өздерінен шынын айту керек, байтал тұрмақ әгі басқайғы болған заман болған ол. Қазір мысалы бәрі батыр. Сол кездерде әгі тиіп кетпесін деп жаңағы қара Волга дегеніңді шығарған бар ғой, ол қиял жігіттердің. Жоқ, қиял емес. Түрмедегі отырып осылай деп айтқан. Вот мен отырып жігіттермен бірге отырдым. Сөзінің мәні бар, ләйлім. Қанша жыл отырдың? Ләйлі. Мынаның сөзінің жайы бар. Бақытбек Иманғожа ең алғаш ұйымдастырушы, Құрманғазы айтыңыздар, Үспан Сейтімбетов, бұлар ең алғашқы ұйымдастырушылар ретінде следствие жүріп, бұларды ең алғаш ұйымдастырушылар деп тапты да Москваға осы ақпарат кетті, сол бап бойынша сотталды бұлар. Төртеуі. Ең бірінші сотталған адам міне мына жігіт. Тоқта. Ең бірінші сотталған адам бірінші, екінші деп отырған жоқ, қоя тұршы. Жақсы, жалпы сотталды деп айтып отыр ғой. Ең ұйымдастырушылар, бұлар наоборот, олардың
шоты ең соңынан болды. Мәселе бірінші екінші демесін. Сондықтан Бақытбек Иманғожа осы үш төртеуінің деласында әрқайсының делалары бар. Сол делада айтқан, мысалы, Құрманғазы бәленбай машина қиратты деген. Ана кім бауыржан Қайрат 300 бір бәле машина қиратты деген сияқты бар. Сол сияқты ең алғашқы ұйымдастырушы Бақытбек Иманғожа, Құрманғазы Айтмырза, осы алмасына тұрады Құрманғазы Айтмырза. Сол артистің сол Иманғожа тоқта бітеді. Бізді Бақытбек айттым дейді. Бізді бәрібір бізге ұзақ жаза беруі мүмкін алғашқы ұйымдастыру ретінде. Сол үшін мен бүйтіп айтайық. Білмейміз. Біреу келді да, ақ болғымен келді да, қара плашпен келді да, қара шляпы киген қыстың күні кім қара, соғанда мән бермеген ешкім қара құлақ үшін. Қыстың күні кім қара шляпы киіп жүреді? Сол келді да, бізді барып шығыңдар деді, біз соны іздесін, зато сонымен кетеді деп сөйткен ғой, өзімізден атмазмай сол былайша айтқанда деген. Міне Бақытбек Иманғожа. Телефон беремін, ойдан құралған өзі. Көзі бар, өзі телефон беремін. Бар, бар, бар. Ойдан құралған дүние деймін, түрмеде отырған кезде бір бірімізбен сөйлесіп отырамыз ғой. Мысалы, кім қандай срок беріп жатыр, кім қалай болып жатыр деген кезде ертең өзінен не алып кетпес үшін. Сондай айта салайық, бәрі бір-ақ ауыз сөз айтылған. Қара Волга деп. Бірден бәрілері бізге Қара Волга келген, сөйлеп айтқан деп. Көңілді аудару мақсатында. Қара Волгамен келді ме, Ақ Волга келді ме? Оны ойлап көрген Бақытбек Иманғожа. Жарайды, жарайды. Телефоны бар, хабарласыңдар. Енді факт, что? Егер әділдігіне келетін болсақ, сондай адам болған күннің өзінде де ол көп жерге барған жоқ. Ол мүмкін бір-екі жаңағы бару мүмкін. Бірақ олар ұйымдастырушы емес. Олар ұйымдастырушы емес. Олар хабар беруші. Ал хабар беруші мен ұйымдастырушы бөлек. Жаңағы әр университеттің, әр оқу орнының, оның өзінің ұйымдастырушылары болды. Міне, мақсатта сол жөнде. Тағы бір кісіні шақырып алғым келіп тұр. Ортаға бұл кісі де сол оқиғаның бел ортасында жүрдім дейді. Нұржамал Мүлкібаева. Нұржамал Мүлкібаева есімді апатайымыз бар. Апа, келіңізші. Қалыңыз қалай, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Саламатсыз ба? Ол кезде жасыңыз неше дейді? Екінші курс. Екінші курс. Демек бір 17-18. Екінші 17-18 кезде. 17-де бітірдім, 18-19-дағы. 19-дағы. Мен ол кезде... Сіз 17-сі күні бардыңыз ба? Біз солай сұрайтын болдық қой. 17-сі күні бардыңыз ба? Мен қазір соны, уақыттың көп өтіп кеткендігі ғой, соны қазір ойлап отырып. Мен де, біздер бәріміз, бір группадағы қыздар, 25 қыз бәріміз барғанбыз. Соны жоқ қазір, мен соны қазір звандап қыздардан сұрадым ғой, осы жерде қандай отыр. 17-сі күні шықтық. Көрдіңіз бе, Садап бай, сіздің не қателесіңіз бе? 17-сі күні шықтық деді. Бұл жыл өтті ғой. Кешіріңіздер. Қыздар педагогикалық институтының мемлекеттік қыздар педагогы. Біз сенің 5-ші курс оқимыз. Жемпидің қызым. Біз 2-ші курс оқимыз. Физика факультетінің. Сонда қараңыздар, біздерді тауып алып, сол жерде кім ұйымдастыра алатын қабілеті бар, кім пысықтау, еті тірі дегендей. Көрдіңіздер ме? Біз 5-ші курс. Біз 2-ші курстамыз. 25 қыз. 25, біз 25 қыз. Біздер Тәңірженгісі сабаққа бардық. Сабаққа бардық, Жемпиге сабаққа бардық. Кураторымыздың сабағы өтті. Содан кейін сол жерде олысы қазақ барлығы. Бәрдісіңдер сабақта. Жоқ, ондай деп ешкімге айтылған жоқ. Қыздардың арасында бір-біріне айтылып жатты ғой. Енді осындай көтеріліс болып жатыр. Жастардың бәрі алаңға шығып жатыр деген екен. Біздер де қанымыз қайнаған қазақтың қызы емеспіз бе? Біздің де қанымыз қайнап. Бұл неге келді? Біздің елбасымыздың орнына орыс та кеп қойып қойды. Неге Қонаевты алып тастады деген. Сондай бір сезім өзімізде оянғаннан кейін қыздардың бәрі. Оны біз естігеніміз жоқ. Біз таңертең 17 күн таңертең. Айзере, микрофонды алшы. Ақпаратты сіз естіген жоқсыз 16 күн. Жалпы мына әңгіме бар ғой. Әңгіме соншалықты бір-біріне Мен бір сұрақ қойым керек. Әуелде сіз 25 қыз болып бардыңыз. Сіз жаңағы Ардақ, Бағдаттармен бірге бардыңыз. Бәке, сіз бардыңыз Қайраттармен бірге. 60 шақты адам. Сіз бармағандыңыз. Міне, көке, сіз бардыңыз, сотталдыңыз. Сол кезде қазақтың жаңағы алаңға шыққан 25-30 мың баланың аузы бір етті. Дәл қазір 25 жыл, 30 жыл өткеннен кейін шілдің боғындай шашырап, неге баспастарыңызға отау тігіп, біздің желтоқсан, біздің нағыз желтоқсан, мынау 86 деген сияқты ойым құрып алдыңыз? Айтайын. Мына жерде шынын айту керек, белгілі бір топтар бар ғой. Кәдімгі қазір билікте отырған, биліктің жанында жүрген арнайы топтар бар. Өйткені бүкіл қазақты әр қашында 90 десе, әгі үлкен кемпірге дейін басын бір көтереді. Әлі несінде санасында қалқпаған. Ал сол 90-ның ең күшті, ең құдіретті дүние екенін білгендіктен әдейі бөлшектеп.
саясат. Иә, саясат бар. Қадірлі көрермен, азған тайғадан шарламаға үзілеміз, сосын жалғаймыз әңгімемізді. Тәуелсіздік кезеңінде 90 көтерілісі қалай бағаланды? 1996 жылы 9 желтоқсанда Қайрат Ноғайбайұлы Рысқұлбековке халық қаһарман атағы беріліп, ата-анасына алтын жұлдыз айрықша ерекшелік белгісі тапсырылды. Сәбира Мұхамеджанова, Ербол Спатаев, Ләззат Асановаларға ақтау жөніндегі анықтама қағаздары берілді. Көтеріліске түбегейлі баға беру туралы комиссияның 24 томдық материалдары әзірленді. Желтоқсан оқиғасына арналған «Алла жар», «Қызғыш құс» фильмдері түсірілді. Желтоқсан 1986 Алматы, Желтоқсан құрбандарын жоқтау, «Ер намысы, ел намысы» жинақтары, «Мұзда жалған алау», Желтоқсан ызғары, «Рух пен ар» кітаптары жарық көрді. Мұхтар Шахановтың «Желтоқсан эпопеясы» атты көлемді кітабы басылып шықты. Алматы төрінен тәуелсіздік монументі бой көтерді. Президент жарлығымен 17 желтоқсан Қазақстанның демократиялық жаңару күні деп жарияланды. Бір жақсылап ұғыбаңдар, бұл неге жаңағы стихийный болған сияқты қабылдап отырсыңдар? Олай емес. Бұл біріншіден нешеме жылдар бойы, 300 жылдар бойы келе жатқан бұлардың басынушылығы, бұларды әбден бізді кемсітуі, осы нәрсе адамда бәрі бола береді, жинала береді, жинала береді. Бұл қонайыпты алып, орнына қолыңды әкеуі бір ыдысқа бір тамшы, толып тұрған ыдысқа бір тамшыны тамызып тасығандай ғана болды. Түсіндіңдер ме? Сондықтан жаңа сендер айтасыңдар ғой, неге аны анықтамадыңдар, неге ар жағын байқамадыңдар, ар жағын сұрамадыңдар деп. Иә, расында да бір адамға бір информация сондай қып жетті, ол жаңа құрып арандатумен шатастырмайды. Бұл жерде ақиқат өзі көрінеді. Өйткені ақиқат әскерде болмады ма сол жағы? 80 менің немді қарасаң алаңда болған жоқсың ба? Сен әскерде болдың ғой. Мен алаңда болмасам сен 86 жылғы 79 мен Бауыржан көрген жоқсың. Мен алаңда 86 әскерде болдым ба? Оқыдым ба? Сен мен 86-ты көрдің ба? Қайратқа бір екі рет келгенсің. Енді болды ғой енді. Қарашы енді мынаған сен мен алаңда болған көрген жоқпын. Мен 86-та мен әскерде болдым. Қалай емес маған келіп, үйіме келіп, сол кезде сен айтып жүрдің ғой, мен әскерде болдым. Сен айтуға бола ма? Сен айтуға бола ма? Иә. Міне, сіз тұра тұрыңыз. Сіз тоқташ мені. Сіз Қайраттың, марқұмның соғысының болған болса, бұл жігітке талғатқа жазған хаты бар. Бірақ сен маған айтпай отырсың. Оны ешкім өзгерте алмайды. Ал жақсы. Жүрдің ғой талай. Дейді, іздейді кімді талғатты. Сонда таппайды, алаңнан іздейді. Жоқ, содан кейін бір жаңағы елі жатақханаларға барады. Соны іздеп, соны міне жазған дүниесі бар. Мен енді оны міне тарихи факт ол. Рахмет аға. Ол басқа ештеңе жоқ менде. Жақсы. Ол жағын қоя ғой. Иә, бұл енді анық нәрсе. Ал енді сол тамшыдай болып тасығуға себепкер болған сияқты. Сол жерде мен мысалы жаңа естіген кезде, ә дегенде естіген кезде ақ шыжың деген сияқты барып мен бардым, бірақ уже көрдім, көзім жетті, мұғалімдер тұр, бекерден бекер тұрған жоқ, корпусқа қарай жібермей деген сияқты. Мен қабылдадым, ары қарай бізде шықтық, намыс оянды, баяғыдан жатқан өліп бара жатқан намысымыз бәрімізге оянды. Баяғы қалбит салбиттің бәрі еске түсті. Бәрі еске түседі ондай кезде бәрі. Бұл бір. Екіншіден жаңа қазіргі енді мен сендерге сұрақтарыңа жауап берейін. Неге шілдің боғындай тоз тоз болып кетті? Сонда иә, шілдің боғындай тоз тоз болған ешкім жоқ, білмеймін. Мен кімді көріп отырсың? Тоқташ, тоқташ, сен елден естисің. Журналистер ақпаратты жеткізеді, сондай қып жеткізеді. Ана кімде Американың несі зерттеген екен, кім деген жазушы. Осы мықты-мықты Нью-Йорк Таймс, CNN бар ғой. Осын өзін зерттеген кезде ақпараттың өзін бұрыс қып жеткізетіндігін дәлелдеп берген. Бұл бір. Екіншіден қазір енді ақпараттың қаншалықты болатынын шілдің боғындай тоз-тоз болып кеткенін білмеймін. Мысалы Бауыржан ба? Бауыржан өзінше жүр. Мен анам бар етін. Иә, ол 6 жыл болды қайтыс болғаны. Мысалы Бауыржанға айтамын, анама барып, мен таразда айттым, бір барып қолын алып кетпейсің ба дедім. Дұрыс па? Мен ондай мақұл ол өзара бір өкпем шығар. Мен бұл жерде мен анам айтқан, Талғат кешірімді болшы деді. Кешірімді бол, Аллах тағала өз кешіріміне ие боласың деді. Болды, біз кешіріп қойып, бәріне алып қойдық, ешкімге қатем жоқ. Бұл бір. Енді жаңа қазір айтайын. Тоқтай, білмеймін, мен өзімдікін айтайыншы енді. Мен бізде 90-да шілдің боғындай міне отырма, мен қанша жыл көрмедім сені кім? Гүлжамал. Есе шілдің боғындай болатындай бір нәрсе жасадық па? Таразда ең бірінші Қайратқа мүсінін қоюға ақша жинаған студенттерден міне мына жігіт.
мына жерде ол тарихи документтер бар. Мен түсінем, мен түсінем. Бұл жерде қазақтың басын жан-жаққа кетті деген сөз емес. 99-шылардың басы шығып, одан шашырап кетті. Мен айтам, ағасы жауап бермейсіз сұраққа. Сізге осы сұрақ қойылды, сіз жауап бермедіңіз. Жауап берейін. Мен айтып тұрмын, қазір 99-шылардың құқын қорғайтын, 99-шылардың атын өздері ұстайтын 11-12 ұйым бар. Менің 99-ым. Нағыз патриот. Бастары қосылмайды бір-біріне. Жоқ, қателесіздер. Мына кісі мен аразы болып отырсыз. Қазір мен айтайын, жауап берейін. Жауап берейін деймін айналайын. 11-12. Жоқ, мен жауап берейін. Жаңа төбелесі жазғандарыңыз не? Ол дұрыс емес қой. Неге? Мен сізге соны жауап берейін. Ағатай, мен рұқсат, сұрақ та қойды. Уақытта бер. Мен 15 күн жауап берейін, 16 күн жауап. Мен соны сұрадым. Мысалы қараңыздар. Бұл жерде қараңыз қазір бір минут айтайын. 89-шы жылы. Қоғамдық ұйым. Бір ақ ұйым құрылған 89-шы жылы. Иә. Сотталып. 99 қоғамдық бірлестігі. Иә. Мойындамайсыздар қалғанын. Иә, тыңдаңыз. Енді одан кейін, енді ол жерде мысалы тек қана сотталған жігіттерге болғаннан кейін, ол тек қана сол сотталған жігіттерге жиналды. А одан кейін басқа жаңағы сотталмағандар. Құдаланып, оқудан шығып кеткен, жұмыстан шығып кеткен. Жардап шеккендері. Жастар бар ғой. Ал тұрғындарды. Ақыр басталған екен, қарындас сен нетіп отырсың ғой. Мысалы, Ләйлә. Ләйләнің сұрағына жауап бермеген кейін айтты. 89 жылы ең бірінші болып, бәріміз келгеннен кейін 90 дейтін ұйым бірінші болып құрылды. Оның төрағасы болып, төрағасын кімді сайладық? Бақтыбекті. Бақтыбекті. Сосын кейін 93 жылы қоғамдық бірлестік 7 жылдықтың алдында, оның алдында кәдімгідей өзіміздің әлгі зонада жүрген әлі түрмеде жатқан жігіттерді шығару үшін неше түрлі дүниелерге бардық. Аштық жариялап, әлгі ненеткен, ол енді жазылған дүние бар. 96 жылы мен 94-тен 96-ға дейін төрағасы болғанмын сол ұйымның. Бір ғана ұйым болған 90 деген. Ол кезде, иә. Бірлестігі. Міне өтірік айтпаймын, сол кезде мына бауырым жақындаған кезде 93 жылы 3 адамға мынау қалалық әкімшілік үй берді. Сонда 2 бөлмелі шешемізге марқұма Қайраттың несіне деп берілді. Мырзағұлға, анаңызға, анаңызға. Соны айтып отырмын ғой Талғатқа. Берілген болатын. Өкінішке орай, 2008 жылы 99 республикалық ұйым құрылды. 99 ақиқаты деген. Олар енді ол кімдер? Сол кездегі. А, бұлар сотталмағандар. Сотталмағандар бір-бірлеріңіз сөйледіңіз ғой, енді біз ашығын біз біраз айтайықшы. Неше ұйым бар болады деген? Неше ұйым бар қазір? 12 ұйым бар. Мысалы қазір бір ұйымның печатын ұстап отырған мысалы Талғат отыр. 12 ұйым бар деп айттым мен. Симбиотстарға алдым. Жоқ, егер ашы шындықты айтатын болсақ, жаңағы 12 ұйым бар, иә, әрқайсысында печат бар. Мысалы бір адамда артында екі ақ адам болуы мүмкін, онда печат бар, бірақ ұйым деген аты бар үлкен. Ол енді ыңғайсыз жағдай, мәселен кей. Ал енді екі үлкен республикалық ұйым бар, қалған не жаңағы сотталып келген азаматтардың жаңағы бірлестігі, одан кейінгі республикалық, одан кейінгі жаңағы ақиқат деген үлкен ұйым. Шын мәнінде олар екеуі негізгі жұмысты Талғатта жүр. Қанша адамың бар, айтшы жаныңда? Жоқ, сонда қалғандардың көздеген мақсаты не? Мен айтып берейін. Міне бір мөрді, міне мына қарындасыңыздар көрсеткілері келеді. Әлгі Абайдың айтпақшы, бас басына би болған өңшең қиқын бұзды ғой жаңағы елдің сиқын деген сияқты. Ол рас, оны ашып айту керек. Ол бар. Сол ғой, Ләйлә. Алмас қолында неге ренжисіздер? Алмас шындықты айтып отыр. Рухы қоғамдық бірлестігі деген бар. Бұны Мұхтар Шаханов құрған. Тоқта, ол біздің ұйым, дұрыс айтады. Иә, бұл да мен бармын. Ербол Сыпатаевтың марқұм қайтыс болған Ержан Сыпатаев бар, Ләззат Асанның шешесі Алтынай Асанова бар, жаңағы айтып отырған ең алғаш төраға болды деген Иманғожа Бақтыбек бар, Құрманғазы Айтмырза бар, Үсіпхан бар, мынау кімнің өзі де бар еді, рахмет, бұл шығып кеткен, былтыр шықтың ба, қашан алдыңғы жылы шықтың ба?
бұл да шығып кетті мысалы, иә, сөйтіп отырып енді. Мына мысалы, тоқташ енді сана, мысалы кім бар дедің ғой, мен сен сол сұраққа жауап беріп отырмын. Енді ана бір адамды, екі адам, бес адам деген сияқты емес мәселе. Менің артымда оқудан шыққаны бар, түрмеде отырғаны бар деген сияқты. Мен дегендер бар. Жамбыл Тайжымаев бар, мен біздің үйімде Түгелбай Тәшенов бар деген сияқты, Қайрат 15 жылға сотталған. Қайыргелді Күзембаев бір Қайрат сотталған. Енді қара, бұл жердің бәрін біз үйім қып шығарып қана жатқан жоқпыз. Иә, әркім өзін мен кімде сендердің ұйымдарында бір нәрсе істеп жатырмын, мен онда шатағым жоқ, істесін. Ол мүмкін қазақтың патриоттығын көтеріп бір спорттың жарыс өткізіп жатқан шығар, өткізсін. Қайсында бар ұйым? Сенде ұйым бар ма? Сен мүмкін сен жоқ, қазақ тілін қорламаңдар деп осы жарды сонымен күрес жүргізіп жатқан шығарсың. Мақұл, аш, қабырын аш. Менің қолымда печат жоқ, мен печаты бар ұйымдамын. Бәрімізде мәселе, мен келгеннен бері сіздердің сұхбаттарыңызды естіп отырмын да, мына жерге бір тергеуге келген сияқты, жаңағы әрқайсымыздың күнін фактілерге тоқтап, басқаға тоқтап, сен неге олай, сен бұл негізгі желтоқсандықтар бөлінсін, бөлінбесін. Бөлінбесін, жаны бір, тірліктер бір, нағыз желтоқсандық, барлығымыздың ниетіміз бір. Ол анау қайсы бөлінсе де бұл халыққа пайдалы іс жасап жатыр. Сіз алаңға шыққанда да мына бүкіл мысалға қазіргі жиналып отырған мақсатымыздың өзі мына жастарға осы міне қазір тек қана барлығымыздың осы жеке сол кездегі жастардың бойындағы рухын паш ету. Тоқсан екінші жылы ма қай неде сен білетін шығарсың, не қалғанда қажыгелдинның несімен бұл байыне шыққан етін, қай уақытта шықты, қабылданған етін, қалай шықты, бәрін ашығанын айтып берді. Ауған соғысын ардагерлер сияқты бізге саяси статус деңгейінде болып жеңілдіктер бізге берілген етін, бірақ бұны қажыгелдин премьер министр қай жылы болды? Сол жылы 94-98-ге дейін. Сол кезде Алматыда ғана ептеген жаңағы қимыл қозғалыстар болды. Пәтер алғандар болды. Ал енді одан кейін басқа жерлерде болды. Мәселен ке осы жер бұрынғы сенаград деген қалада. Енді қарашы, негізгі біздің мақсат не? Біздің мақсат сонда не? Бәріміздің, арғайсымыздың жаңағы пәтерімізді басқаны түгендеу емес қой. Ол нәрсе бола жатар. Мақұл, аларсың басқасына қояр деген. Заңды түрде заң шығып тұр ғой. Соны іздену керек қой. Оны іздемесе жыламаған балаға емшекті кім береді? Жыламаған балаға емшекті кім береді? Мысалға біздің желтоқсандықтар жарайды, бөлініп жатырмыз, 12 болсын, 15 болсын. Біз негерде саяси партия болсақ, 12-сінің басы неге бірікпеске, бәрі бірге. Біз деген саяси партияға айналды, неге біз өкіметке өз арамыздан шығармаймыз, неге біз өзіміздің проблемалық сұрақтарды сол кезде өз желтоқсандықтардың арасында неге шешпеске? Мысалға. Біз оған біздің мысалға біздің статус ұйым. Артия жасамаяқ тұр ғой, заңда тұр, бәрі тұр, соны алу керек қой. Біздің бірінші статусымызды анық айқындау керек. Жоқ. Мына жерде Гүлжамал, көп халықтар мысалы көп өзіміздің ішіміздегі де сондай неге бұрып жатыр. Негізінде желтоқсанға қатысты президенттің жарлығы бар. 12-ші желтоқсан 91-ші жылы шыққан. Сол жарлықта кәдімгідей 17-ші, 18-ші алаңға шыққан, қудаланған азаматтарды ақтау туралы деп, сосын кейін ең өзі 4 неден тұрады. Сол 4-шісінде 17-ші желтоқсан демократияның жаңғыру күні деп тұрып келген. Содан кейін келетте 93-ші жылы 7 жылдықтың алдында біздің 7 жігітіміз кәдімгідей алаңда өздерін өртейміз деп кебінін дайындап қойып, сондай бір үлкен не болып, сосын кейін бүкіл сол кездегі қаладағы әкімшілігі бар, президент аппаратын бар, бәрін шақырып тұрып, кесілгуге дейін барған. Сол кезде ортамызға түсіп, Қайырбек Шошанович Сүлейменов, ол кезде президенттің несі болатын, көмекшісі болатын. Сол кісі ортаға түсіп тұрып, арнайы комиссия шықты. Сол комиссия шығып, 3-ші желтоқсан күні, 93-ші жылы 591-р дейтін премьер-министрдің өкімі шықты. Сол өкімнің ішінде арнайы комиссия шықты. Осы уақытқа дейін, мысалы, осы уақытқа дейін желтоқсанға байланысты қанша рет комиссия құрылды. Оның біріншісін алдын бастаған анау Қадыр Мырзалиев ағамыз бенен Мұхтар Шахановтың комиссиясы.
Сосын кейін 90-ға қатысты конституциялық сот болды. Ол да жабылық болды 95-ші жылы. 94-ші жылы парламенттік комиссия құрылды. Жасарал Қуаншалин ағамыз бастаған. Ол жабылып қалды. Әлі күнге дейін, мысалы, 90-ның түпкі мақсатына байланысты, заңға байланысты. Дүние тек қана қабылданды 96-шы жылы жаппай қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы 93-шы жылдан шыққан заң бар ғой. Саяси қуғын сүргін алаштың бабаларымызға арналған. Соған бізді партпунктпен 20-22-ші партпунктпен біз әкеп соған тықып қойды. Бұл жерде бір мәселеге тоқтамаңыздаршы. Орыстар бізді олай жасады, бұлай жасады. Бұл жерде біз қазақ халқы ұлтшыл халық емеспіз. Соны жастар білу керек. Біздің елімізде 142 мемлекет ұлтшыл халық емеспіз. Біз ұлтшылмыз. Ұлтшыл болып шыққан жоқпыз ғой жерде. Ұлт жандымыз. Бірақ біз ұлтшыл емеспіз. Соны жастарға мен мына жерде көз қарасым, мысалға орыстарға қарсы қойғым келмейді. Мен өз басым. Өткен ол біз тоталитаризмге қарсы шықтық бәріміз. Режимге қарсы болды. Сен орыс сенің маңдайыңнан сипат. Ол жерде тек қана Құрманғазы орыстар болған жоқ. Кеңес үкіметіндегі кезіндегі 15 республиканың сақшылар жиналған армия болды. Біздерде менде айтайын десе, қарсы жанжуға шықты. Сондықтан бұл жерде біздер орыстар арматура жасады. Менде бұл жерге келген себебім. Неге? Осы комиссияның шешімі болған қаншама жыл ескіріп жатқан. Негізі ішінде жүргеннен кейін сол жерге алаңға келгеннен кейін алаңдағы қоршаудың ішінде жүрген қаншама алаңда қаншама жастардың бәрін сыртынан қоршап жүрген милиция қатарымен жүрді. Соның ішіне кіре алмастан қаншама жүрдік. Біздерді сонда арасында бір милиционер кіре қойыңдар деп кіргізіп жіберді. Ішіне кірдік. Сонда ішінде ары бері жүгіріп жүрміз ғой. Сонда қатар тұрған милиционерлер қолы жеткен қыздарды бүйтіп жүліп алып кетті. Соны қасымызда біздің қалайда дейтін қызымыз сол кетті. Жұлынып алып кетті. Басына алып кетіп бара жатқан уақытта екі жігіт екі жағынан екі милиция ұстаған біреуі келіп жақсылап ішімнен тепті деді. Дәу мынандай етікпен тепті. Содан кейін басынан дубинка тиді, қанағып, сол кезде алып машинаға кәдімгідей лақтырып салып жіберді. Ол қызымыз келгеннен кейін ми шайқалды. Оны біз тығып общежитиеде тығып отырдық. Қанша уақыт? Ол бірақ кәдімгідей бас ауырып, қатты ауырғандығы соншалықты терезелерді бүйтіп ұстап алып алатын. Сол кезде біреулер кім білген психбольницадан дәрігер скорый шақырған ғой. Сонда екі үлкен, енді как амбал дейді ғой, екі үлкен ақ халатты еркек келді де, екі жағынан ұстатты, алып кетті. Алып кетті. Алтынан енді біздер енді біздің кураторымыз Қанат Мұқашев. Сол кісі жоқ, біздер бардық. Артынан тамағымызды алып жаңағы психбольницаға апарып тығып қойды. Психбольницаға да бардық, артынан көрдік. Негізі болған нәрселер осының барлығы. Біздер көп болды негізі. Ол кісі кейін емделді, қаралды. Қазір осы ненің атынан екі бөлмелі пәтер алды, Алматыдан берілді. Енді қазір жағдайы жақсы, бірақ денсаулығы көп қаралды, барлығы жақсы. Енді сол жерде біздерді артынан барлығымызды КНБ-ға шақырып тексеріс, КГБ, ол кезде КГБ-ға шақырып, бәрімізді, сол кезде барғанымызда бәріміз отырмыз. Сонда қарасақ белгілі актер әлгі Тұрсын Тұңғышбай Жаманқұлов басы оралған бинтпен байланған ол кісі шығып бара жатыр. Сосын енді қалшылдап дірілдеп отырмыз енді не дер екен деп. Сөйтсек ішінен тағы бір жігіттер енді өлтіре ұрған бүйтіп сүйретіп алып кетіп бара жатыр. Сөйтсек әлгі фильм киностудиясының училище болатын сондай бір киностудия жайында сол училищенің жігіттері деді. Енді бізді құтқарған сондағы біздің старостамызбен комсоргымыз солар ғана екеуін ғана кіріп біздер сабақта болды деген өтірік жалғанмен айтылып сонымен шықтық. Шынында біз бәріміз 25 қыз сол алаңда болдық. Алаңда ішінде көрдік, не болғанын көрдік. Күннің қандай суықтығы, ол жерде ана сүйегіңнен сырқырап өтетін аяздарда сол жерде барлығымыз жүрдік. Соның барлығын айтқым келіп еді. Жаңағы бірлікке байланысты. Жаңағы қазір сол бірліктің арқасымен жаңа ақиқат деген ұйым дедік, ол үлкен ұйым. Солар мысалы тегін жүруді ең алғашқы Алматыда бастады. Бірліктің арқасында, жаңағы өздерінің тобының арқасы. Енді қазір жоғары жақта мысалы көмектесеміз деп отқан қазір бет берғарда бұрылған сыңай бар. Енді тек біздің тағы да өзіміздің ауыз біршілігіміз 90-дықтардың сол ғана керек болып тұрды. Сендер бір нәрсені түсіндірші жақсылап. Көтерілістің болуындағы мәселе ең бірінші қайратты ату жазасын бергенде не себеп болды білесіңдер? Просто қазақтың рухын сындыру керек болды. Оның жаңа Савицкийге қатысыңдаршы, Савицкийдің өліміне мына Бауыржан, сен бірге болдың ғой Қайраттың ол кезде. Савицкийдің өліміне қатысы жоқ қой Қайраттың, дұрыс па? Қатысы жоқ, қатысы болды.
мені бөлікті соттағанда сондан ғой бөлік қайратта мен. Қара. Қатысы жоқ қайрат. Мен айттым ғой, қайрат болды. Мен неге қайратқа ату жасын берді? Өйткені қазақтың рухын сындырды. Бұл бір. Екінші, қайратты неге семей түрмесінде өлтірді? 20 жыл неге берді? Өйткені қазіргі Ресейге қойып жатқан санкция сияқты тағы сондайдан қорықты. Өйткені шетелден қаншама мемлекет хат жазды Горбачевқа. Сөйтті де 20 жылға Свердловскаға алып бара жатты. Неге семейден түсіріп алып қалды? Семей әдейі қазақтың жерін түсіріп алып қалды. Сол жерде қасына екі рецидивист Кузнецов пен Власенконы отырғызып тұрып, әдейі өлтіртіп отыр. Егер сендер бұл не аласың. Және бұл Власенко деген Мұхтар Шахановқа да әкеме де хат жазған. Егер мен жақында шығам, егер мен өмірімді сақтап қалатын болсаңдар, сұрағым бітеді. Мен айтам. Мен айтам шындықты деді. Ал егер айтпесем, мен өлтіріп кетеді, ертең шындыққа жете алмайсыңдар деді. Мен бүкіл шындықты білемін деді. Сол кезде мен Мұхтар Шахановқа кеттік, барайық дедік. Сол Мұхтар Шаханов, біз оның өмірін қалай сақтаймыз деді. Мен айттым, самогамыз шындығын айтқызып алайықшы, одан кейін мен ауылға алып кетейін, қой бақ қысам да деді. Иә. Сөйтіп біз жиналып коммунар табайып бәріміз барамыз дегенше Власенко шықты, бір апта өтпей пышақтап кетті, бір өліп қалды. Шындық осылай осылай жабамыз дейді, бірақ Құдай бәрі шығарады. Айтайыншы, қуаныш кеп соққанын, қайғы мұңға қазағым кек сақтадың, бүгінгі еркіндікті алып берген 86 ызғары желтоқсаным. Ызғар шағы бөрідей ұлығанда, қалық жаны рухқа жылығанда, азаттықты аңсаған қазағымыз бірікті желтоқсанда жылыманға қаптаған. Ғасырлар бойы арман болған егемендік. Төрткіл дүниемен тереземіз тең. Шекарамыз берік, тірлігіміз мәңгі, бірлігіміз мәңгі. Осының бәрі елімді басқарып отырған арда заматтың арқасы. Тәуелсіздік тұғырым, ғасырға тең тұғырым. Келешек, саған ғана. Ешкімге тәуелді болмай. Осы тәуелсіздігіңіз мәңгілік болсын. Халқымыз әрқашанда бақытты, сондай бір нұрлы өмірде кеше берсін деген келеді. Тыныш мемлекетте бақытты баянды өмір кешуіміз тілейміз. Алла тағала ауызбіршіліктен айырмасын қазақ халқын. Болашағы жарқын болсын, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Егеменді елігіміздің осы бостандығын, тәуелсіздігін қияметке дейін жеткізсек деп тілеп жүргендердің біріміз. Тағы осы саушылардан сақтасын. Елбасымыздың ішкі саясатына бір Алла тағала жәрдем жасасын. Мерекелер құтты болсын. Мереке құтты болсын. Бүкіл қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Құрметті отандастар, денсаулықтарыңыз зор болсын, отбасыларыңыз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Тарих үшін 90-ға қатысқан әрбір аға апаларымыз, көкелеріміздің барлығы қаһарман. Алла тағала алашқа пана болсын, аман есен болыңыздар.